Қайырлы түн, қымбатты көрермен, тікелей эфирде мың бір түн. Әдеттегідей өзекті мәселелерді осы студияда мамандармен талқылаймыз, жұлдызды қонақтармен қызыққа толы сұхбат ұсынамыз. Армағайын, қалдарыңыз қалай? Сіздер үшін біз жұмыс істеуге қашанда дайынбыз. Бүгінде эксклюзивке толы сұхбат болады, сондықтан Қазақстан ұлттық арнасын қосып, аяғына дейін тамашалаңыздар. Мен бір түнді сіздерге қызмет ететін мен Әйгерім Сейфолла, әріптесім Ғалымжан Кеңшілік. Ал бағдарманы әуенмен сүйемелдейтін әрине біздің Монако бэнд. Бельгиялықтар асырап алған қазақ баласы Жәнібекке қатысты тың дерек шықты. Бүгін мың бір түнде журналист қымбат досжан бөліседі. Шығыс Қазақстан облысының Күршім ауданында төтенше жағдай жарияланды. Қар құрсауында қалған мыңнан астам тұрғынның жағдайы қалай? Сәлден соң мың бір түнде. Жұлдызды жұп Ғани Жүнісов пен Бота Бейсенова мың бір түнде қонақта. Ал қымбатты көрермен, бағдарламамыз бастайық. Енді естеріңізде болса, осыдан бір шама уақыт бұрын бельгиялықтар асырап алған қазақ баласы Жәнібектің оқиғасы қоғамды дүр сілкіндіріп еді. Ата мекеніне оралып, өзінің биологиялық ата-анасын іздеген Жанни Эдди Савельев елімізде екі аптадан астам уақыт бойы болып, тіпті туған жері Арқалыққа да барып келген еді. Сол кезде Жәнібекке көмектескісі келген жандар көп болды, бірақ неден қалай бастарын білмеді. Алғашқылардың бірі болып, Жәнібекке туған ата-анасын тауып беруге Қазақ радиосындағы Бармысын бауырым бағдарламасының жүргізуші авторы әріптесіміз қымбат досжан бастаған ұжым кіріскен еді. Иә, Жәнібектің өзіне ата-анасына қатысты түрлі пікір, сан қилы мәлімет айтылды. Оның ақ қарасын ажыратуда енді қиынға түсті. Дей тұрғанмен іс әлі де қаралып жатыр. Тың мағлұмат шығып жатқаны жасырын емес, тіпті іс бойынша бас прокуратураға да хат жолданған екен. Иә, ендеше Жәнібектің оқиғасына қатысты тың деректерді білу үшін студиямызға әріптесіміз журналист қымбат досжанды және Жәнібектің досы Назия Маматованы шақырғымыз келіп тұр. Көрлетіңіздер.
Қош келдіңіздер. Енді, Құмат ханым, осы мәселенің басқасында өзіңіз жүрсіз, Жәнібек бауырымызға көмектесіп жатқан жайыңыз бар. Кеше ғана ресми өкілі. Иә, қазір ресми өкілі. Кеше ғана әлеуметтік желіде Жәнібектің оқиғасына қатысты тың мәлімдеме жасадыңыз. Қандай тың деректер шығып жатыр? Иә, әлеуметтік желіге кеше үш маңызды мәліметті жарияладық. Өйткені осы уақытқа дейін қылмыстық іс қозғалғаннан кейін біз біраз нәрсені айтпай, өткен мен тиісті құжатқа қол қойғанмын, сөйтіп күтіп жүргенбіз. Бірақ өткен аптаның жұма күні Арқалық қалалық полициясының шешімімен және олардың бізге түсіндіруі бойынша прокуратура шешімімен қылмыстық құрам жоқ деген шешім шығарып, қаулысын маған жіберіп, іс тоқтатылды. Содан кейін істің тоқтағаны жайлы және бас прокурордың атына жазылған ресми хатым жайлы тағы бір-екі деректі қосып кеше жазба жариялағаным рас. Негізі Бармысың бауырым хабарының редакциясы бірде бір сәтке тоқтаған емес. Жәнібек осы елге келіп анамды іздеймін деген күннен бастап, Олжас Беркімбаев деген әріптесіміздің ол видеоны әлеуметтік желіге жариялаған күннен бастап Бармысың бауырым хабары соған тікелей кірістік. Жәнібектің өзінің қатысуымен екі арнайы хабар болды. Одан кейін бір жарым айдай ол шақта болды, иә? Жәнібек бір ай болды. Бір ай болды. Иә. Тура бір ай 30-шы күн дегенде елден кету керек болды, өйткені иә, жаңағы 30 күннен кейін тағы 30 күннен кейін қайтадан кіруге болады. Қазір мысалы қаңтар айының соңында немесе ақпанда келуіне мүмкіндік бар заң бойынша. Бірақ біз оны келе қал деп айтатындай әлі қолымызда ешқандай дерек жоқ. Жаңа енді тың деректер деп жатырсыздар. Бұл енді бірінші істің тоқтатылғаны, екінші бас прокуратура арыздың жолданғаны. Және тағы екі дерек, оны мысалы істі бастаған, бірінші салғырттық бабымен бастаған полиция да білетін, оны біз айттық. Жәнібекті 2004 жылы ең бірінші асырап алатын кезде бельгиялық азаматша келмей тұрып, өзінің электронды поштасына баланың мәліметін алып, осы баланы аламын деп келген. Және осы жерде дұрыс түсінуін мен өтінемін, біздің өзіміздің әріптестер, мысалы, менің айтқан сөзімді әр редакция өзінің ыңғайына қарай редакциялап, сөйтіп, ол не дейді, балалар үйінің қызметкеріне ақша беріп кетіп деп. Мен ондай сөз айтқан жоқпын. Мен айтпаймын ешкімді ол жерде. Бір кісіге қомақты қаржы берілген дедім. Кім берді, кімге бердік, берді. Мен ол туралы айтқан жоқпын. Сондықтан әріптестер әр сөзге абай болайық, өйткені мен оған ертең жауаптымын. Сосын ол Жәнібек баламыз бізге енді бір айдан бері қасында жүргесін, және бағдарлама авторы әрі жүргізуші болғандықтан маған өзі сенім хат нотариусқа барып, тура 30 күні соны екеуміз отырып, ол маған сенім хат беріп, және ол үлкен жауапкершілік. Дәл қазір мен айтар едім, мына маңызды нені мәліметті көрерменге құлақтарына алтын сырға, бірақ осыны түсініңіздерші, еш нәрсе еш қашанда тез жасалмайды. Сондықтан қымбат душанның жеке басына өтіп, менің жекеме ауыр сөздер жазуды қойыңыздар. Жазып жатқандар бар. Өте көп. Ол туралы мен ойлауға да, немесе басқаша бір заңдық неге заң аясында оларға шара қолдануға менің уақытым да жоқ. Оған менің кешіріңдер, жүйкемде жетпейді. Сіз көмектесіп жатсыз, сізге неге жазады? Негізі алғашқылардың бірі болып көмек қолын созған сіз ол кезде тіпті денсаулығыңыз сыр берген екен, иә? Соған қарамастан сіз Жәнібекке көмек қолын созыпсыз. Былай қарасаңыз, үлкен ұжым емес, үлкен редакция емес, бірақ сіздер жұмыс істеп жатырсыздар, бірақ сіздердің жасаған жұмыстарыңызды орта жолда қолданып кетіп жатқан да біздің әріптестеріміз бар. Әлі біліп, кесіп-кесіп, иә, жаңағыдай. Жәнібектің тіпті мынандай деректер бағана көзім шалды. Екінші бір анасы табылыпты, мүмкін сол болып қалуы мүмкін. Ананың астындағы пікірлерді көрсеңіз, әркім әрқалай оны болжаған. Шынымен де халық, көрермен, оқырман асығып жатыр.
тезірек. Өте асығыз, иә. Бала кетпей тұрып, анасын тауып беріп, бәріміз тіпті кездестіріп, үй жоқ болса, үй әперек деген. Ондай әңгімелерді шамалы ойланып айту керек. Оларды істеу, ондай жағдайға жеткізу бәріміздің қолымыздан біріккен күнде де келмейді. Біз бармысың бауырым редакциясы деп отырсың, Айгерім. Расында да редакция екі адам радио бағдарламаның. Мен және Әсел Асқар қызы. Сосын біз зерттеу, сараптау жұмыстарын белгілі бір деңгейге жеткізгеннен кейін әрине әрғарай күшіміз жетпейтін мемлекеттік органдарға немесе басқалай бір рычаги дейді ғой, сондай нәрсеге қолымыз жетпейтін болғасын Жәнібек кетпей тұрып арыз жазып өз атынан және мен өз атынан бағдарлама атынан полицияға арыз бергеніміз рас. Олар құлшына кірісті. Оларға өткені біз күдікті деген 10 әйелдің тізімін де бердік. Оған дейін анасы осы болып шығады ау деген әйелдің де келіншектің анализін бір емес екі рет тапсырттық. Ол бірақ ноль нәтиже көрсетіп отыр. Демек, ол келіншектің атын, лақап атын Жазира деп алайық. Мысалы, солай деп атап кеттік эфирде де. Сол Жазираның баланы дүниеге әкелген кездегі туу тарихы, әйелдің, босанған әйелдің туу тарихы, ішіндегі бала біздің Жәнібек. Ал неге енді Жәнібек қаны да көрсетпейді? Келмейді. 0%. Сұрақ көп. Сондықтан кейін содан бізде сұрақ туды. Бұл бала кім? Кімнің баласы? Ал Жазираның туған баласы қайда? Екі бала ауысты ма? Бес бала былай ауысты ма? Біз білмейміз. Сондықтан бұл жерге әрине құқық қорғау орындарының көмегі керек болды. Қазір көмектесіп жатыр ма? Арқалық әкімшілігі бар, сол жақтағы полиция бар. Қаншалықты перзентхана қызметкерлері бар? Қаншалықты сіздерге қолдау бар, көмек бар? Арқалыққа барып келдік өткенде Әсел Асқарқызы екеуміз. Екі күн жүрдік. Жай ғана жүрген жоқ біз. Біз әрине қалалық полиция қызметкерлерімен танысып, аға тергеушісі кім, екінші тергеуші кім, Арқалық қалалық полициясының басқармасының басшысымен де таныстық. Арқалық қаласының әкімі де шайға шақырып, бізбен танысып, барлық қолдауды көрсетеміз деп. Өте берді. Иә, алдарына берген барлық біздің апарып берген жаңағы ыстық фактілерімізді алып қалды. Өздері 3-4 күннің ішінде талай нәрсеге көз жеткізді. Біз босанған біздің Жәнібектің дүниеге келген перзентханасына да барды. Ол перзентхана қазір жабылған. Оны үлкен көп жүйелі қалалық аурухананың ішінде не бөлімше ретінде гинекологиялық перзентхана бөлімшесі. Сол жерде жұмыс істеп жатырған кейбір медицина қызметкерлері әлі күнге дейін жұмыс істейтініне де көз жеткіздік. Сол кезде жұмыс істегенде бар әлі? Бар. Бар. Өйткені жаңа тағы да қайталап айтайын, ең бірінші біз тауып несін анализін тапсыртқызған болжамды ана Жазира. Біз оған мысалы қолымызда сенің туралы бүкіл история роженицы деп айтайыншы, босанған әйелдің тарихын алып тұрмыз деп біз оған жайып салған жоқпыз ғой. Біз соған қарап отырып, нешінші жүктілік, нешінші балаң, өзің нешедесің, қандай тұрғын мекен жайыңды жазып кеттің деген сұрақтардың бәріне тура сол жауапты алдық. Және біз оның жазған қолхатын, дәл сол қолхаттың текстін өзіне жаздырып көрсеттік. Почеркті тексеретін экспертиза бұл 90% осы кісінің қолы деп айтты. Бірақ ол үшін мынадай А4 үлкен қағазына көп басқа сөздер жазу керек екен. Бірақ біз оны жазып үлгіре алмадық, өйткені ол кісі эмоционалды түрде өте қатты қабылдады да, енді денсаулығына да қарадық деген секілді. Негізі, неге біздің елден, қалай десем екен, қазақтың балаларын, Қазақстанның балаларын шетелдіктер көп асырап алып кеткен. Олар біздің тегіміздің тазалығына қызыққан, және қазақтың қыздары, әйелдері балаларын тастаса, ішкендіктен, басқа жолға түскендіктен емес, тұрмыс тауқыметінің өте ауырлығынан тастаған. Сондықтан баланың ағзасы, жалпы гені, таза деп бізге келіп, Ресейге бармайды мысалы. Бізге келген дейсіз ғой. Қымбат ханым, қазір сізге хабарласып, айтары бар, көрермен бар екен. Жерге болса, қайырлы түн, тыңдап тұрмыз сізді. Сәлем.
Сәлеметсіз. Иә, айта қойыңыз. Мен бақтым, қайырдым. Мен осыдан 5-6 жыл бұрын өзімнің бауырымды, сол бақтың бауырын арқалы қатқан. Сол бақтың бауырын операторларына мына қымбат пішір. Бәріне бірақ мен осы баланың әке шешем тіптір сенем. Қымбат тошаңға ауыр сөз айтпаңыздар. Оқыстыр өте ауыр. Мен оқыстыры көп-көп алғыс айтамын. Қанша адамның туыс туған тауып беріп жатыр. Сіздердің операторларыңызға бәрі үзіліп кетіп жатыр. Рахмет. Енді ұлын тауып беріпсіз, баласын тауып беріпсіз. Бауырын тауып берген екенсіз. Енді бармысың бауырым хабарына 2023 жылдың қараша айында 20 жыл болды. 20 жылда табылған адам көп болды, сондықтан әрине рахмет хабарласқанына апайымыздың. Рахмет. Иә, шағын ғана бізде қазір үзіліс, үзілістен соң сұхбатымызды жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, ұлттық арнаның эфирін тамашалаңыз. Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, бағдарламамызды одан әрі жалғастырайық. Жәнібек туралы айтып жатырмыз, досы деп шақырып отырмыз. Енді осы жерде көмектесіп, достасып кеткен жайыңыз бар, негізі. Жиі хабарласып тұрасыздар ма? Инстаграм желісінде, WhatsApp желісінде жиі хабарласып тұрамыз. Жалпы менің жақын құрбым Эльмира есімді, ол Жәнібекпен ұшақта танысқан, олар ұшақта бір қатарда тұспа-тұс отырған, содан Эльмира оның телефон номерін жазып алып, осы күнге дейін енді туған апай болып кетті деп айтсам рас. Бір күні Жәнібекпен танысасың ба, кешкі ас ішейік деп мені шақырды. Содан бастап біз Жәнібекпен араласып, оқиғасын баяндап, көмектесіп жүрміз. Сол сіздің досыңыз. Біздің бүгін әңгімемізге арқау болып отырған Жәнібек қазір бізбен байланысқа тікелей қосылады. Бүгін туған күн екен Жәнібектің. Иә. Жәнібек, сәлем туған күніңмен. Hello, Жәнібек. Туған күн құтты болсын. Happy birthday. Thank you very much. Рахмет. Рахмет. Енді Жәнібек, бүгін менің туған күнім бе, әлде менің орныма ауысқан баланың туған күніме деп пост жазыпсың. Өзің қалай ойлайсың? Ішкі түйсігің не дейді? So, Жәнібек, today you made a post on Instagram saying that wondering if today is your birthday or birthday of another child of the swap child. So, what are you feeling like? What does your intuition say? So I wrote this text yesterday evening when I sat on the beach. I felt emotional and that's why I thought about it. But still, 17 January is always going to be my birthday because that day feels like my day. Бүгін ол посты біраз эмоцияда жазған болатын деді жағажайда. Бірақ дегенмен 17 қаңтар менің туған күнім болып қалады. Мен солай сеземін. Енді бұрын Жәнібек туған күнін, осыған дейін туған күндерін қалай атап өтіп жүрді? So, Жәнібек, how did you spend your birthdays before? How you used to spend? Before the 2024. Okay. When I was very young, I spent it together with my adoption mother. It was always a little bit more closed up. And when I got older, I tried to spend this together with my friends. But this is the best birthday I ever received. It's beautiful, it's perfect today. Кішкентай кезімде әрине мен туған күнімді мені асырап алған анаммен бірге өткізетінмін, ал одан есейген уақытта достарыммен кездесіп туған күнді өтейтінмін деді. Ал енді биылғы туған күн өзгеше ме? Расымен де. Өзгелерге қарап. Қазақстандықтар қазір құттықтап жатыр оны. Ол оқып үлгеріп жатыр ма соны? Биылғы туған күн өзгеше ме екен? So does it differ? I mean, this year your birthday, does it differ from the last years? Because you're like receiving so many wishes from Kazakh people on Instagram, and so does it feel different? And have you managed to read everything and to maybe to reply them?
It doesn't feel different because I have a lot of messages. It feels different because it's the first year that I am one of the Kazakh people together, that I found my family, that I don't need to feel alone on my birthday, because I always felt a little alone on my birthday, but this year is so different because I am not alone anymore. Я бұл жыл басқа жылдардан ерекше, бірақ та оның себебі маған сонша адамның хат жазып жатқанда емес, себебі осы жылы Жәнібек өзінің жалғыз емес екенін сезінді. Өйткені осы жылға дейін, бүгінгі күнге дейін туған күндерінде ол өзін жалғыз сезінген, бірақ та осы Қазақстанға келіп қайтқаннан кейін ол өзінің жалғыз емес екенін сезінді. Сондықтан да бүгінгі туған күні әрине басқа жылдардан өте ерекше, өте өзгеше. Қуаныштымыз әрине. Енді лебіздерді оқыған шығар, ішінен бір өзіне бір ерекше ұнағаны бар ма екен? Әсер еткені. So, Жәнібек, you might read the wishes on Instagram. So, can you name a special one? Yes. For example, okay, all the wishes from my friends or from the people who are nearby me, those are really beautiful. But for example, of people from Kazakhstan, they wish for my birthday present, that I maybe can find my mother, for example. Other people, they wish me the best in all their life. Other people, they wish that I live in Kazakhstan. Everybody is wishing me a good birthday. It feels so warm. It feels perfect. Мен достарым да, жақындарым да құттықтап жатыр. Ал осы комментарийларда қазақ халқының бір құттықтауының бір ерекшелігі, көптеген адам маған туған анамды табуды тілеп жатыр. Және басқа да адамдар маған Қазақстанға көшіп келіп тұруды да тілеп жатыр деді. Енді өзі елге тағы қашан қайтып келеді екен Қазақстанға? So, Жәнібек, what is your plan? Like, when are you planning to come back to Kazakhstan? Okay, so I want to come back to Kazakhstan for a few reasons. But we all know about the rule that I cannot come back to Kazakhstan inside 30 days. Mm-hmm. So I need to think about how I can manage this as well. If I come back to Kazakhstan, I don't have winter clothes anymore. So I need to think a little about this. I want to come back, yes. Маған бұл сұраққа ойлану керек деді, себебі яғни миграциялық заңнамаға сәйкес ол 30 күннен кейін ғана келе алады, және бұны қай күні келуге, қашан келуді ойластырып жатыр. Және де тағы да бір себеп, ол қазір Қазақстанға қайтып келетіндей оның қыстық киімдері жоқ, себебі ол барлығын осы Қазақстанда қалдырып кеткен болатын. Жәнібекке не тілейсіз, қымбат апай? Рахмет, Айгерім. Жәнібек, бұл қымбат Комбат апайын, как ты сам өзі солай атайды. Туған күнің құтты болсын. Бір сәтке іздеу жұмысы тоқтаған емес. Сондықтан бүкіл қазақстандықтардың саған тілеген тілегімен біз ары қарай да Әсел екеуміз жұмысты жалғастырамыз. Және сенің анаңды тауып беруге барлық жағынан да бізге тек күш-қуат берсін Құдай. Мен соны тілеймін өзімізге, және өзіңді анаңмен қауыштыруға тілектеспін. So, Қымбат апай is wishing you a happy birthday. And she also wants you to know that the investigation process has never been stopped, and it's not stopped even for a minute. So they will continue and will try their best to find your mother. Қымбат апай also wishes that you can like very soon meet your real mother. Yes. Thank you very much first to Қымбат. Thank you very much first to Асел, to all the other people from Kazakhstan. But I really feel that there is going to be one day that I'm going to find my mother. Бақытты бол жаным. Мен мынадай бір сұрақ қойғым келеді, Жәнібекке айтыңызшы. Мен бір көзі мүлдем көрмейтін, көз жанары мүлдем көрмейтін баламен сұхбаттасқам. Сол кезде ол баладан сұрадық біз, анаңның түр әлпетін суреттеп берші, қандай деп ойлайсың, өмір анасын көрмеген бала. Сол кезде ол анасын сипаттап берген кезде тура сол анасының түрі болды.
Улғанасын көрмеген. Енді Жәнібектен сұрағым келіп отырғаны, Жәнібек өзінің анасын, туған анасының түрін қалай елестетер екен көз алдына. Мүмкін түсінде көрген шығар. Бізде қазақта аянсыз деген болады. Мен сұрағанмын одан эфирде. Сұрағына қойыңыз. Окей. So Miss Айгерім is asking like how do you imagine your mother, maybe I mean in your thoughts, in your imagination, like you see her, how can you describe her? I mean her looks. Okay, I know that she has brown black hair, like the most of all the Kazakh people, so that's not difficult. But I feel that she is smaller than me. I feel that she is a good person with a nice personality as well. Yeah, it's just a feeling I have, but we are not there. Менің сезімше, яғни оның шашы қоңыр түсті болатын шығар, себебі менің байқауымша қазақ қыздарының көбінесе шашы қоңыр түсті болып келеді. Және де мүмкін біраз менен яғни кішкентай болар деп елестетем, аласа болар деп елестетем. Және ең бастысы оның өте сондай жайсаң, жақсы мінезді адам деп оны елестетем деді. Ғажап. Иә. Рахмет Жәнібек саған. Аман бол. Жәнібек, thank you. Қуаныштың күнде жүздесейік. Happy birthday to you. Бұйырса, осы бір арманың орындалады деген сенімдеміз. Көп рахмет. Аман бол, Жәнібек. Thank you very much. Рахмет. Енді расымен де қымбат апай өте үлкен игі істі атқарып жатырсыздар. Осы ретте көрерменге тағы бір айтарымыз бар. Енді бармысың бауырымға 20 жыл болып қалды. Бұл кісілер өте тәжірибелі, өз жұмыстарының маманы деп айтсақ болады. Және жаңа айтып отыр ғой, этиканы біз сақтаймыз. Иә, біз таптық, біз мынадай фактіні анықтадық деп бұл кісілер соны жайып тастап көрсетіп жатқан жоқ. Өйткені ол жерде қаншама адамның тағдыры бар, көз жасы бар, біреудің өмірі басқаша өрбіп кетуі мүмкін. Сондықтан бұл кісілер кәдімгідей сол журналистік этиканы сақтап, көп бар ақпараттың өзін көзіміз жетпейінше, соның шын екеніне көзіміз жетпейінше, оны жариялауға біздің қақымыз жоқ. Бұл өйткені әр адамның тағдыры тұр. Ол жалғыз бір адамның тағдыры болмауы мүмкін, оның артында үлкен қара орманы отбасы тұр. Сондықтан шығар ортаға, жазыңдар атын, біз білейік деп отырған көрерменге, тыңдаушыға, әлеуметтік желіні қолданушыға айтайын, айналайын, қазақ, біз бір-бірімізді өте жақсы көретін халықпыз. Талай баланы құшағымызға қысқан да халықпыз, бірақ өз қағынан жеріген де халықпыз. Біз оны қазір осы бармысың бауырым бағдарламасы дүниеге келгелі бері менің көзім анық жеткені. Жаңа тағы да айттым ғой, қазақ қыздары ұятты бірінші алға қойып, және қатты тауқыметтен баладан бас тартады. Баласын ойлаған. Және осы жерде тағы бір айтатыным, дәрігерлердің бәрі ондай емес, бірақ ішінде тіс қаққандар бар, тәжірибелілер бар, ішінде өте мейірімділері бар, Құдайдан қорқатындар бар, а Құдайдан қорықпайтындар да бар екен. Мысалы, жекемізге берілген әлеуметтік желіден берілген Әселдің қолындағы арнайы нөмірге талай анонимді түрде бізге хабарламалар келді. Бір ғана арқалықтың өзінен, мысалы. Сонда, дәрігерлер мені де қыстады, сенің күйеуің жоқ екен ғой. Емізбе баланы, үйреніп қаласың, ертең бәрібір тастап кетесің. Әңгіме солай басталады екен. Егер әйелдің жағдайы жоқ екенін білсе, егер күйеусіз қыз туып жатса, осындай әңгімелер бар, бұл ащы шындық. Егер мені осы үшін, осы сөздерім үшін мені бір неге теріс мінгізіп жіберсе де бұл шындық. Менің естігенім, ол болмаса бізге келген анонимді хабарламалар. Мысалы, барлығы жазады. Мен ат жөнімді айтпай, бірақ мынадай кісілер мені де сүйткен, бірақ қарамай, өзім күйеуге шықпасам да туған баламды алып кеттім деген кісілер болды. Енді Жәнібектің оқиғасы қазір Қазақстаннан кезінде кеткен балалардың бұл бас ғана болып тұрған секілді. Әрине, келіп, іздеп, таба алмай кеткендер де көп. Жәнібектің оқиғасын немен аяқталатынын да білмейміз. Ол анасы бар ма, өмірде бар ма? Егер жоқ болып жатса, Жәнібек осы менің баламау деп өткенде ғана келіп, бір үлкен азамат жігіттің анализді өз қалтасынан төлеп, өзі тапсырғанын білеміз, бірақ өкінішке орай олдан нөл болып шықты. Бірақ арқалықта осы жылдары
жігітшілік құрып едім. Осындай қыздарды құшып едім. Ай осында менің бір нем бар шығар, кінам бар шығар деп ойлайтын қазақтың жігіттері келсе, біз бет жүзін ашпаймыз, аты жөнін айтпаймыз, лақап атын қоямыз. Иә, сөйтемізді тек бір өзің ғана апарып, лабораториямен келісім шарт бармысың бауырым редакциясымен жасалып отыр. Сөйтіп анализ тапсыртуға дайынбыз. Ал егер ол нәтиже оң шыққан жағдайда, ол кезде де біз әр ер азаматтың немесе болжамды ананың құқығы елдің алдына шығып баласын құшақтайма, әлде бөлек бір өздеріне қалдырамыз дейсіз. Иә, құпия түрде кездескісі келеді ма, ол әр адамның өзінің таңдауы болады. Біз тек айтуымыз керек Жәнібектің кім екенін, Жәнібектің туған анасының кім екенін. Иә, жаңа ғана көрдік қой, біздің тікелей эфирімізге көрермен хабарласып, сізге алғысын білдіріп жатыр, бауырымды тауып бердім деп. Сол сияқты қымбат ханым, бұл сіздің өміріңізде бірінші жағдай емес қой енді. Қанша адамның табысуына алтын көпір болып отырсыз, сондықтан да бұл оқиғада әдемі аяқталады деген сенімдеміз. Сенімдеміз, иә. Расымен, енді осы ретте мен де айта кетейінші, сіз көрерменге айттыңыз, мен әріптестеріме айтқым келіп отыр. Осы Жәнібектің оқиғасында рейтинг қуып, әлеуметтік желіде қаралым жинайым деген мақсатты сәл асырып тастайық. Бұл жерде адамның тағдыры тұр, сондықтан да әрбір сөздерді бұрмалай беріп, әрбір фейк ақпаратты шығар, тексерілмеген ақпаратты шығара бермеуді сұраймыз. Абай болыңыздар, өтініш. Және тағы бір айтатын нәрсе, мысалы, неге сол кезде бала көп кетті дегенге келетін болсақ, 90-шы жылдары сол кездегі заң бойынша шетелдіктер баланы көп асырап алған. 98-ші жылы неке және отбасы заңы қабылданған кезде оған бір түзетулер енгізіледі. Сол кезде соттың шешімімен беріле бастайды. Ал 90-шы жылдардың басында әр әкімдік, Қостанай облыстық дейік, Қызылорда облыстық дейік, сондай облыстық әкімдіктер, қалалық әкімдіктер өздері шешім шығарып, баланы беріп жібере беретін болған. Ол кезде әлі иін шыққан жоқ. Иә? Ешқандай да біз бір-бірімізді цифровизация деген атымен жоқ. Балалардың тізімі надай базасы болған жоқ, ортақ базасы. Ал 98-ші жылы жаңағы неке және отбасы заңы қабылданған кезде, сол кезде соттың шешімімен берілсін деген нені түзету енгізген. Содан бастап соттың шешімімен беріле бастаған. Бірақ біздің жаңағы Жәнібек баламызды жіберер кезде бір ғана нәрсені айтайын. Биологиялық анасының ол есімін өтірік жазып кетсе де, ана жерде жоқтығы. Бала ауадан туған бала секілді. Олай болмау керек қой. Әрине. Иә. Қымбат ханым, рахмет, бұл енді тікелей эфир. Сондықтан, иә, сізге алғысымызды білдіреміз. Білемін, ішіңізде көп дүние жатыр, бірақ онда айтатын уақыт келеді. Сол жаңағы жақсы күнде жүздесейік, қуанышты хабармен осы міндетті түрде Мамбірсіннің студиясына келіп бөліседі деген сенімдеміз. Мына жерде отырсын. Жақсы, мамасымен бірге күтеміз. Иә, бұйыртсын сол күнде. Рахмет сізге. Рахмет. Рахмет, Назия, сізге. Достарыңыз жараса берсін. Өте үлкен болды, бізге көп көмегі тиіп жатыр. Рахмет, рахмет. Аман болыңыздар. Шығарсыз. Рахмет.